Сәлеметсіздер ме, сұлу қыз-келіншектер, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен күнделікті өмірде қолданып жүрген Корей маскаларының қай түрін қолданған дұрыс, қай кожаға қайсысын қолдану керек, оригинал репликасын қалай ажырату керек, және мүлде қолдануға болмайтын маскалар қай түрлері, сол туралы айтатын боламын. Ең бастысы осы видеоның соңына дейін көріп, мен керемет сыйлығыма ие болыңыздар. Алдымен каналыма тіркеліп, лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Әр лайк мен үшін мотивация сіздерден. Және беттеріңізде қандай проблема бар, қандай сұрақтарға жауап алғыңыз келеді, қандай проблема шешкіңіз келеді, сол туралы комментарийге жазып кетсеңіздер, кейінгі видеоларда сол туралы талқылайтын боламыз. Жалпы корейский маскалардың бірнеше түрі бар. Атап айтатын болсақ, тканевый маскалар бар, гидрогельді маскалар бар, альгинатный маскалар бар, очищающий маскалар бар. Мынандай түрлі, бабл маска, кислородный маскалар бар, беттің пораларын жақсы тазалайтын, мындай кремовый маскалар бар, пленка маскалар бар, карбокситерапия деген маскалар бар. Олар уже бетті бір лечение арқылы бетті емдеуге арналған маскалар. Ночная маскалар тағы да, және де смываемый маска деген түрлері бар. Әр масканың қандай екеніне жеке-жеке қазір тоқталатын болады. Ең алдымен маска деген сұрақтарға жауап, маска не деген сұрақтарға жауап беретін болсам, маска деген жалпы бір қолданғаннан кейін 10-30 минут аралығында бетіңізді экспресс күтім деп айтады. Тез арада эффектісін беретін эффектін айтады. Бір жаққаннан кейін сізде эффект бірден болады, бірден байқайсыз деген сөз. Жалпы маскалардың қай бір түрін қолданбас бұрын негізі бетті пенкамен жуып, тоникпен сүртіп, одан кейін барып маскаларды қолданған дұрыс. Альгинатный маскалар бар, олардан қолданудан алдын бірінші бетке сыворотка қолданады. Сыворотка қолданғаннан кейін альгинатный маска жақсы эффектісін береді. Бетті тазалап алу маңызды. Әр масканың ерекшелігіне тоқталатын болсам, ең бірінші тканевый маскалар. Ең арзан бағадағы, ең тиімді бағада танымал көпке маскалардың бірі болып табылады. Менің инста парақшамдағы магазиндегі барлық наборымда осы наборымның сәні осы маска деп айтуға да болады даже. Бұл маска бетті ылғалдандырады, тынышталдандырады, нәрлендіреді, және қабынуға қарсы бетті жақсы емдейді деп айтуға болады. Бұл масканы қолданардың алдында бетіңізді пенкамен жуып, тонермен сүртесіз. Одан кейін осы масканы қолданасыз. Осы маскадан кейін ары қарай крем жағып жатуға болады. Бұл маска бетті жақсы ылғалдандырады, прям сухой кожалар бұл масканы күнделікті 10 күн сайын тоқтамай осыны қолданып, одан кейін бетін ылғалдандырып болғаннан кейін бір қалыпқа келтіреді ғой, содан кейін ғана аптасына 2-3 рет қолдануға болады. Екінші маска гидрогельді маска болып табылады. Гидрогельді маска беттің қолданғаннан кейін беттің терісін өте жақсы тез өзгерте алады. Оны көздің айналасына, ауыздың айналасындағы әжімдерге жағуға болады. Беттегі ісіктерді жақсы басады, әжімдердің түспеуіне жақсы көмектеседі. Құрамында эссенция бар. Оны қолданғаннан кейін 30-40 минутта бет терісінде ұстап тұру керек. 30-40 минуттан кейін жуып тастайсыздар. Прям беттің барлық бөлігіне жағуға болады. Аптасына 2-3 рет қолдануға болады және. Альгинатный масканы аптасына 1-2 рет қолдануға болады. Кейінгі айтатын маскамыз альгинатный маска болып табылады. Альгинатный масканы 30 жастан жоғары қыз-келіншектер қолданады. Ол басқа маскалардан қарағанда ерекшелігі бетке лифтинг жасаған сияқты әсер береді. Құрамында теңіз балдыры бар болып табылады. Ерекшелігі бетті ылғалдандырады, қатайтады, тазартады, әжімдерге қарсы эффект береді, бетті жақсы тартады әжімдерден, пораларды жақсы жабады. Мұрынның точкаларында қарадақтар болады ғой, сол поралар ашылып кеткеннен оған кір мұсыр жиналады, сосын ол қарадаққа айналады. Сол қарадақтарды полный тазалап болғаннан кейін скрабтар арқылы тазалауға болады. Тазалап болғаннан кейін осы масканы қолдансаңыздар, сол пораларды жабуға көмектеседі. Бұның альгинатный масканың бірнеше түрлері бар. Негізінде дайын түрлері және ұнтақ түріндегі түрлері бар. Дайын түрлері Медипил фирмасында барлық блогерлер реклама жасап жүрген түрлері кішкене қымбаттау тұрады. Ұнтақ түрлері бар. Суға ұнтақты араластыру арқылы бетіңізге жағып 30-40 минутқа қалдырасыз, немесе 20-30 минутқа қалдыруға да болады. Одан кейін ары қарай маскадан кейін крем жағып жатуға да болады. Келесі айтатын маскамыз ночная маска болып табылады. Ночная маска түнде маска ретінде, күндіз крем ретінде қолдануға болады. Көп функционалды деп айтады оны. Түнде жатардың алдында крем жақпай, бетіңізге уход жасап болғаннан кейін бетіңізге жағып ұйықтайсыз. Таңертең уже
бетіңіз ісіп кетпеуінен барлығынан сақтайды. Бетіңізді ағартады, жақсы нәрлендіреді. Бұны аптасына 1-2 рет емес, күнделікті жағуға болады. Келесі қозғайтын маскамыз карбокситерапия маскасы. Карбокситерапия маскасы ең танымал емес, көп қолдана бермейтін масканың бір болып табылады. Бұны потому что тек емдеуге ғана қолданады. Беттегі пигментация болсын, безеу, қартаюға, беттің реңін жақсартуға, ағартуға қолданады көбінесе. Бұл маска беттегі қан айналымды, қан тамырларын жеңілдетеді, метаболизмді жақсартады. Сол кезде қолдануға өте жақсы шешім болып табылады. Карбокситерапия маскасын көздің еріннің айналасынан жағуға болмайды. Опасно болып табылады. Только беттің бөліктеріне мына бір бөлігі және мына бір бөліктеріне қолдануға болады. 20-30 минут күтесіздер, ол көпіршік болып шығады бетке. Көпіршікті кішкене басып отырасыздар. Одан кейін полный бетті жуып, артынан сыворотка немесе крем қолданасыздар. Бұл процедураның, бұл масканың лечениясы негізі 10 штук маскадан тұрады, короче. 5 штук масканы күнделікті қолданып отырасыздар. Қалған 5 штук масканы аптасына 1 реттен қолданып отырасыздар. Сол кезде одан жақсы эффект күтуге. Келесі оттегі маскалары. Басқаша айтқанда, бұны көпшілігі бабл маска деп атайды. Бабл масканы аптасына 1-2 рет қолдансаңыздар болады. Бұны таза бетке уход жасап, жаңағы айтқандай тонермен бетіңізді тазалап болғаннан кейін бабл маска қолданасыз. 10-15 минуттан кейін көпіршік сияқты бетіңізге көпіре бастайды. Көпіргеннен кейін оттек бұл жуып тастайсыздар. Бұл ерекшелігі беттің кожасын, терісін оттегімен жақсы ылғалдандырады и увлажнить етеді. Келесі маска түрі, черный маска пленкалар, немесе золотистый маска, фармсы, Медипил болсын, басқа да фирмалардың бұндай маскалар бар. Бұл маска ескі модадағы маскалар болып табылады. 2015-2016 жылдары прям қатты мода болған. Қазір қолданыста қатты емес деп айтуға болады. Бұлар мұрынның точкасындағы жаңағы пораларда жиналып қалған қара точкалардың барлығын жақсы тазалайды. Және увлажнить етеді деп айтуға болады. Қазіргі таңда негізі көпшілік консультанттар, косметологтар бұл маскаға кеңес бермейді. Жалпы қыздар, әр адам душтан шыққаннан кейін беттегі кожадағы поралардың барлығы ашық болады. Сондықтан душтан шыққаннан кейін альгинатный маскаларды қолданған дұрыс. Ол пораларды жақсы жабуға, тазалауға көмектеседі. Сондықтан осы тұста айтып кететін мәселе, әр масканы қолданатын кезде оның оригинал репликасына қатты мән беріңіздер. Мен бұрыннан қозғап жүретіндей, мына жерде 2 маска бар. Екеуі де корейский деп сатылады негізінде. Қараңыздар, Farmstay фирмасының маскасы, Ekel маскасы. Ол жерде қараңыздар, Made PRK деп жазылған. Көрдіңіздер ме? Мына бір жерде Made PRK. Ондай түрін алмаңыздар. PRK уже китайский производствода болып табады. Мына маскаларда Made in Korea деп жазылған. Сіздерге көрінді ме білмедім. Ең соңында Made in Korea деп жазылған. Обязательно оригинал маскаға мән беріп тексеріп алыңыздар. Әрбір масканың оригинал реплика түрлері болады. Менің қолымдағы мына бір бабл маска. Негізінде бұл реплика түрі. Әдейі сіздерге көрсетуге алғам. Әрбір код масканың штрих коды болады. Бұл жерде ешқандай штрих код жоқ. Мындай бір. Мына жерде только датасы ғана жазылған, ешқандай штрих код жоқ. Штрих код жоқ товарда ешқандай оригинал реплика косметика болып табылады. Штрих код жоқ тоналкалар, маскалар. И қазір хит болып жүрген мына бір маска бар. Бұл масканы мүлде қолданбай қойсаңыздар. Бұның производствосы негізі Китай болып табылады. Кореядан ешқандай бұндай маскалар шықпайды. Бетке зиян тигізбесе, ешқандай пайдасын тигізбейді деп айта аламын. Практически қолданып көрген қыздардың өзінде де, маған келген отзывтарда ешқандай эффект бермейді бетке негізі. Осындай маскалар жасыл түрлері, қара түрлері, бірнеше түрі бар. Бетке арналған масканың барлығын түсіндіріп айттым деп ойлаймын сіздерге. Өздеріңізге керек ақпаратты алдыңыздар деп ойлаймын.
әр кожаға, әр адамға әртүрлі маска керек. Сондықтан өздеріңізге қолайлы масканы қолданыңыздар. Ең соңында аяққа қолданатын маска. Екі пара бар ішінде, екі адамға қолдануға болады. Аяқты жақсы ылғалдандырады, және де аяқта жарылған аяқтар болады ғой, соларды өте жақсы ылғалдандырып, барлығын тазалап, аяқты бөпенің аяғы сияқты болып қалады аяқтарыңыз, ағарып еще. Қолданып көруге кеңес беремін. Бір рет көріңіздер, өздеріңіз эффектісін байқайсыздар бірден. Бұны қолданғаннан кейін прям 1,5 сағат аяқтарыңызда тұру керек. 1,5 сағаттан кейін жуып тастасаңыздар, аяқтарыңыз прям тап-таза болады, өте таза болады. Бүгінгі ақпараттар ұнаса, біздің каналға тіркеліп, лайк басып, комментарийге өз ойларыңызды, қай маска қолданып жүргендеріңізді жазып кетсеңіздер, шешімін таппай жүрген проблемаларыңыз болса, жазып кетсеңіздер, келесі видеоларда сол туралы талқылайтын боламыз, тағы да айтамын. Және де маңызды ақпарат описание бөліміндегі промокодтар арқылы менің инстаграмдағы магазиннен барлық товарларға 20% скидкамен аласыздар. Наборлар скидкамен есептелген, таки жеке товарлар болады, солардың барлығына 20% скидка жасап беремін.